İman келтірген адамдардың барлығы бірін-бірімен ағайын туысқан. Расында намаз адамды арсыздықтан, жамандықтан тыяды. Біз Құран-Кәрімді оқуымыз керек, оны түсінуіміз керек және соны өмірімізге сіңдіруіміз керек. Дін мен тіршілік ешқашан бөлінген емес. Біздің тіршілігіміз де құлшылық, біздің намазымыз да құлшылық. Ата-ана бұл жәннәттің қақ ортасындағы қақпасы. Қаласаң оны ұстап қал, қорғап қал, қаласаң оны жерлесең. Елін және жерін қорғау әрбір перзенттің отан алдындағы борышы, парызы болып саналады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قرمت جماعة سيد الأيام حج المساكين بلغن خاصية جمع بارشانسغا مبارك بلغي خاصية جمع بنا Алладан тілеген тілек дұғаларыңызды, жасаған құлшылықтарыңызды Алла қабыл етсін. Бүгінгі жұма тақырыбы отанды сүю иманнан, отаның жер үйін атты болмақ. Баршаңызға белгілі қазақта асан қайғы желмаяға мініп, жаһан кезіп, жер үйік дейтін орманды, көгірей шалғынды, сулы жер, қой үстіне босторғай жомыртқалайтын қонсыз дейді. Асан қайғы Маңғыстауға үш барып, үш қайтады. Түбінде мал баққан шаруаға Маңғыстаудан жақсы жер болмас дейді. Жетісуды көргенде мынау Жетісудың ағашының әр бір бұтағы жемісті екен, шаруаға жақсы қоныс екен дейді. Осы күнгі, бүгінгі күндегі мерке жеріндегі аспараны көргенде, ей аспара, көршіңмен тату бол, шөбіңе су жетер деп жүріп кетеді. Баянауыл тауын көргенде, баянға жаймай қой семірмес деп асан қайғы қазіргі Баянауылды өзіне жайлау еткен екен. Әулие-атаның батысындағы жуалыны көрген кезде, жуалы жерін көрген кезде жерің семіз, шөбің шүйгін, қарың мол, топырағың май екен. Қадырыңды егін еккен ел білсін дейді. Сөйтіп Шыңғырлау өзенін көрген кезде асан тоқтап жел маясын суғарып, әлгі жерде жылқының өз өскен жоқ. Шыңғырлау сен қоныс тепкен, сенің аққан жер берекелді. Және де жылқы өзінен өзі өскен жоқ екендігін, құтмекен екендігін айтып, сен өсірген екенсінде жаңағы Шыңғырлауда мақтан етеді. Асан қайғы шұрайлы қонсыз деп нұрлы өлке іздеуменен өмірін өткізеді. Жел маясына мініп алып. Соңы Үшқоңырдың жаңағы жел маясына мініп өткен өмірі, соңы ақыры асан қайғы Ұлытаудың бас жағына келіп бақилық болады. Ақыры асан қайғы жер үйік әркім өз үшін өзінің туған жері екендігін білді деседі.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sana o müşriklerden zorluk zombuluk görgen gezde Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye konus audarmak bolgan gezde Mekke'ni tastap bara jatıp Peygamberimiz bulay deydi. Ma atiyabaka min beledin ve ma ahabbaka ileyye وَلَوْلَا أَنَّ قَوْمِ أَخْرَجُونِي مِنْكَ مَا سَكَنْتُ غَيْرَكَ. Yani مَا أَطْيَبَ مِنْ بَلَدٍ senin jaksı mekan yok ey Mekke dedi. مَا أَحَبَّكَ إِلَيَّ senin askan ardaqtı mağan orun yok mekan yok. وَلَوْلَا أَنَّ قَوْمِ أَخْرَجُونِ مِنْكَ eğer menin kavim mına jerden senin meni şığarmasa مَا سَكَنْتُ غَيْرَكَ basqa jerge barıp mekendeuime ne kereki bar deydi. Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bul sözün qıymastık benen Mekkeni qıymay ketip bara jatqan dili menen teliminin aytıp öttü. Her kimge özünün otanı toğıp ösken yer ıstık boldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin ketip bara jatıp tau tasında suunda barlık nersesin sağınsın diniminin teliminin bildirip öttü. Erine her kim üşün şan tozan arlasa da tuğan yerdin avasında yava jok. Layıqa bolsa da tuğan yerdin suğunday su jok. Qara yer bolsa da tuğan yerdin toprağınday şifalı jer jok ağay. Bayağıda arabtar bir jorukka şıqatın bolsa ne bolmasa bir safar şegetin bolatın bolsa öz elinin bir uz toprağın birge alıp gidedi. Ol nege? Elge tuğan yerdin sağınısı basıp barsa sol toprağı iskep mağımın basatınday öz elinin bir salıp dəstörü oldu. Ayşe anamız radiyallahu anhanın rivayet etilgen hadis şerifinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bılay deydi. Bismillahi turbata arzina ve riqatu ba'dina yeşfe sakimuna bi izni rabbina deyip geldirir. Allah'ın adı menin bastayımın. Yerimizden toprağı menin, birimizden silekeyimiz menin, Allah'ın kalavı menin navkats adamga şifa bolsun deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin dem salgandığın rivayet edildi. Kazakta tuğan yerde yer bolmaz, tuğan yelde yel bolmaz dedi. Yani özge yel özün tuğan yerde bolmaydı. Özge yer özün tuğan yerde bolmaydı. Otan adamın kindik kanı tamıp sanalı ğumurun құтты ғұмырын сол жерде өткізген жерге отан атауы беріледі. Отан ата-бабасы мекен еткен әулеті терең тамыр жайған жерге айтамыз. Әркім үшін отан оттан ыстық. Қадірменді жамаат, мынау қазақта өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол деген мақал бар. İmam Ғазали былай дейді. Адам баласы туып өскен жері елсіз шөл дала болса да оған бауыр басады. Отанды сүю адамның болмысында бар сезім. Адам туып өскен жерінде жаны жай табады. Алыс кетсе сағынып жау шапса, қорғаштауға, сын айтса, ашулануға дайын тұрады. Туған жерін сүйу,
жаратқанның адамзат баласына берген қасиетті бір сезімі. Тек тексіз әрі қасиетсіз бейбақ қана еліне жау шақпақ түгілі зияндық топан су келіп жатса да оған бәрібір жата береді. Мадинаға көшіп келген кезде Алла елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уәссалам Алла тағалаға дұға етіп Мекке мүшріктері өз елінен пайғамбарымызды қуып жіберсе де Мадинаға келген кезде Меккені қалай жақсы көрсе Мадинаны да дәл солай бәлкім одан да артық жақсы көруді нәсіп ете көр деп Алла тағалаға дұға жаса. Мәдина жаңа отан исламның астанасы. Сондықтан да Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям былай деді. Аллахумма хаббиб илайнал мадината кахуббина Мекка ау ашадда деді. Яғни, ей Раббым Алла, хуббиб илайнал мадината. Мәдинаны бізге жақсы көрсет. Қалай кахуббина Мекке. Меккені жақсы көргендей, әу әшәдді, бәлкім одан да көбірек жақсы көрсет бізге Мәдинаны деп тіледі. Сөйтіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жасаған бұл дұғасы Алланың құзырында қабыл болды ағайын. Мұсылмандар түгелдей Мәдинаны қатты жақсы көріп кетті. Әнәс ибн Малик радиаллаху анху былай дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сапардан оралғанда Мәдинаға таяп келгенде Мәдинаның тауын биік жотасын көрген кезде пайғамбарымыз қатты қуанып астындағы ат көлігін тез-тезді бастайтын еді дейді. Міне елге деген сүйіспеншілік. Отанды сүю тек ішкі сезіммен шектелетін түсінік емес. Ол сөз және де іспен көрсетілетін дүние. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: "Аллахумма жаал бил мадинати дыъфа ма жаалта би Меккати минал барака" дейді. Ей Раббым Алла, Меккеге берген берекетіңнен екі есесін Мадинаға бер деп тіледі. Қараңыздар, Меккеге берген берекетіңнен екі есесін Мадина халқына бер деп тіледі. Себебі Мадина пайғамбарымыз қоныс аударған күннен бастап ол отаны, ол ислам астанасы болып қалыптасты. Және де сонымен бірге пайғамбарымыз былайша дұға еткендігі риуаят етіледі. Аллахумма барик лана фи тамрина. Ей Раббым Алла, мына құрмамызда бізге берекет бер. Ва барик лана фи мадинатина. Мадинамызға, Мадина шаһарына берекет бер. Ва барик лана фи саина. Яғни саудамызда берекет бер. Ва барик лана фи муддина. Және де тартқан таразымызға Алла Тағала берекет бер дейді. Аллахумма инна Ибрахима абдука ва халилука ва набиюка деп. Ей Раббым Алла, расында Ибрахим алейхиссалам ол сенің құлың, досың, әрі пайғамбарың деді. Ва инни абдука ва набиюка. Және мен шынында да сенің құлың, әрі пайғамбарымын деді. Иннаху дааака лимакка. Ибрахим алейхиссалам Мекке үшін дұға жасады. Ва ана адуука лилмадина. Мен болсам Мәдина үшін дұға жасаймын деді. Би мисли ма даа ли Мекке ва мислуху ва ма деді. Қараңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Ал мен Мәдина үшін Ибраһимның Мекке үшін жасаған дұғасындай және де соншама тағы да дұға етемін деді. Былайша айтқанда Ибраһим алейхиссаламның дұғасынан да ары қарай асырып барып Мәдина үшін берекет сұрады. Мәдинаның құрмасы үшін, Мәдинаның халқы, қаласы үшін берекет сұрады. Және де
Мединадагы жасалган сауда саттыкка тарткан таразыга дейин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тагалага жалбарынып берекет сурап. Ибрахим алейхиссаламның Алла Тагалага жалбарынган сөзүн Куран-ы Кәримде İbrahim Aleyhisselam'ın duasın Bakara Suresi 126. ayetinde bu işe geldiler. Estaizu billah. Ve iz kâle İbrahim Rabbi ce'al hâze beleden âminen varzuk ehlehu minet semerati men âmene billah men âmene minhum billahi vel yevmil âhir. Ne dedi? Ve iz kâle İbrahim İbrahim Aleyhisselam aytkan kezde ne dedi? Rabbi ceal hâze beleden âminen. Ey Rabbim Allah, bu kanalını Mekke'ni bibit et. Varzuk ehlehu mined semerati men âmene minhum billahi vel yevmil âhir. Yani de bu kala turgunların jemistirmenin rizıktandır. Men âmene minhum billahi. Kimde kim Allah'a iman etken және де ахиретке иланған адамдар болатын болса, оларды жемісінен ризықтандыра көр деді. Қала Алла Тағала сол кезде былай деді. Ва ман кафара кімде кім күфіршілік жасайтын болса, Аллаға мойын сұнбайтын, иман етпейтін, ахиретке иланбайтын болса, فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ اضْطُرُّهُ إِلَى عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Yani al küfürlük etkendirdi de az gana paydalandıruğa murşa verip keyin tozak azabına mecbur etem. Ol baratın yer kanday jaman deydi. İbrahim Aleyhisselam'ın duası Kur'an-ı Kerim'de osulaşır. Karanızdır. Allah Tağala'nın kolu İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye kalay duğa jasadı. Bu Kur'an-ı Kerim'de duğası zikredildi. Allah Tağala İbrahim Aleyhisselam'a cevabını da aytdı. Demek kurmetli jamaat osın nersenin eselendirip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye de suradı. İbrahim Aleyhisselam bala şağası meken etip Kolşuluk turağı bolatın Mekke'ye şın niyetimen dua etti. Rabbisinden Mekke üçün iki mağızdı nerse suradı. Onun biri bügül elge ortak dünye ol ne? Tınıştık. Ekincisi rizik nesi? Егер екеуінің біреуі не болса, екеуі де болмай қалатын болса, баршаңызға белгілі, ондай елде ел жұрт тұрмайды. Құрметті жамағат, асыл дініміз адамды отандасымен, мұнан соң ислам үмметіменен, сосын тұтастай адамзатты тату тәтті нағыз қарым-қатынасты болуға үндейді. Себебі отанды сүйу ұғымы адамға ең жақын шеңберден бастап өзге және қоғамды қоршаған бірнеше шеңберменен ұштасып жатады. Отанды сүйу өз ағайын туысыңды сүйу осыдан басталады. Отанды сүйу. Ағайын адамның шыққан тегі қаны әулеті бір ағайын. Сондықтан да туыстық қарым-қатынасты нығайту ең сауапты амалдардың бірі. Ал туыстық ара-қатынасты үзу жер бетінде жамандықты жаюмен тең күн арқалайды. Күні бүгін ардақты ағайындар, өз отбасымызда да ағайын туысқанның арасында да сондай жағдайлар кездесіп жатады. Сол нәрсеге сіздер мынау намазған бауырларымыз себепші болыңыздар, арасын татуластырыңыздар. Абу Хурайра радиаллаху анхудың риуаят еткен хадисінде
Алла Тағала барлық жаратылысты жаратып болғанда туыстыққа. Бұл туыстықты өзгеннен пана сұрайтын орын ба деп сұрайды туыстық Алла Тағаладан. Яғни барлық нәрсені жаратады, туыстық сонда Алла Тағаладан сұрайды екен. Күллі адамзат баласының туыстығын өзгеннен пана сұрайтын жер ма деп сұрайды. Яғни жарылқап, я Раббым Алла, елдің бірлігін, ағайынның тату тәтті өмір сүруін қалайтын пана сұрайтын жер ма деп сұрайды. Алла Тағала да иә, туыстық қарым қатынасты нығайтқан менен өзімнің байланысымды да нығайтамын дейді. Туыстық қарым қатынасты үзген менен өзімнің қатынасымды, байланысымды оған не қыламын, үземін дейді. Алла бізден байланысын үзетін болса, біз кім боламыз ағай? Сол үшін отанды сүйуде ең алғаш тұратын ағайын туғаны. Абу Хурайра радиаллаху анхудың риуаятында келген хадисте бекерден бекерге айтылмайды, хадис құдсида. Туыстыққа қарым қатынасты нығайту менен өзімнің байланысымды нығайтамын. Туыстық қарым қатынасты үзу менен мен де байланысымды үземін. Сен оған ризасың ба деп туыстықтан сұрайды. Туыстық ризамын дейді. Алла Тағала бұл саған берілді деп сөзін тамамдайды хадис құдсида. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, егер қаласаңдар, فهل عصيتم ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم не дейді? Ал егер сендер теріс бұрылсаңдар, онда жер бетін бұзушы және туыстық байланысты үзушілермен боласыңдар дейді. اولئك الذين لعنهم الله فاصمهم واعمى ابصارهم Міне бұлар Алланың лағнет еткендері. Олардың құлақтары керең, әрі көздерін де соқыр етеді дейді. Афала йатадаббарунал Құран. Сендер Құран аяттарын оқымайсыңдар ма дейді. Жалғасында ам аля кулубин ақфалуха дейді. Не болмаса сендердің жүректерің құлыптанып қалған ба? Мөрленіп қалған ба дейді, ол ашылмайтындай. Оны сезінбейтіндей жүректерін құлыптанып қалған ба дейді. Келесі шеңбер құрметті жамаат, көрші қолаңды қамтиды. Үй таңдамас бұрын қазақта көршіңді таңда дейді. Жолға шықпас бұрын жол серігіңді таңда дейді. Баршамызға белгілі, баяғыда Абу Ханифаның көршісі үйін сатпақ болып елге жариялайды. Сөйтіп сол Куфадағы елдің барлығының сатылып жатқан үйі 5000 динар болады. Ал Абу Ханифа рахматуллах алейхтің көршісі өзгеден үйін қымбат қылып қояды бағасын. Сонда әлгі сатып алушы келіп сұрайды екен: "Әй, сен неге елден қымбат сұрап жатсың, бағасын қымбат айтып жатсың" дейді. Елдің барлығының, осы елде тұратын, Куфаның елінде тұратын елді мекеннің барлығының үйі 5000 динар. Ал сенікі 40000 динар сұрап тұрсың дейді. Сонда әлгі Абу Ханифа рахматуллах алейхтің көршісі айтқан екен: "Менің үйім, рас айтасың, құны 5000 динар. Қалғаны" дейді, "ол көршімнің ақысы" деген екен. Міне, қазақта бекер айтпайды: "Үй алмас бұрын көрші таңда, жолға сапарға шықпас бұрын жол серігін таңда" деп бекерге айтпайды. Өздеріңіз ойланыңыздаршы, көршіңіз сізге тыным бермейтін болса, қаншалықты зәулім үйде тұрғанменен одан не пайда? Сол үшін ардақты ағайындар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? "La yadkhulul jannata man la ya'manu jarahu bawa'iqahu" dedi. Yani
бәлесінен көршісі құтылмайтын адам жәннатқа кірмейді деп айтады. Сол үшін ардақты ағайындар, біз өз елімізді құрметтей білейік. Осындай бейбіт заманда, осындай керемет елде өмір сүргеніміздің қадірін білейік. Бұл елді қорғап қалу үшін қаншама ата-бабаларымыз, ата-әжелеріміз Ұлы Отан соғысында қан төкті. Күні кеше ғана соларға арнап арнайы шеру жүрілді. Ардақты мұсылман бауырлар, біз отанын сүйген, елін құрметтеген мұсылман болуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Алла елімізді түрлі жаманшылықтардан, от, су, зілзәлі апаттарынан сақтасын. Елімізге Алла тағала ашық аспан, мамыржай тіршілігін нәсіп етсін. Ел арасында бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаратын ынтымақ, бірлік нәсіп етсін. Васаллаллаху аля сайидил мурсалин, вальхамдулиллахи раббиль алямин. Амин. Аллах.